Қазақтың қанында қаһармандық, ерлік пен өрлік бар. Бұл қасиеттер Ұлы Отан соғысында да айқын көрінген еді. Ел шетіне жау тигенде қазақтың өрімдей жас жігіттері атойлап шығып, ойланбастан қан майданға аттанып жатты. Солардың қатарында бүгінгі кейіпкерлеріміз Зәкәрия Белібаев пен Бижан Раисов та бар еді. Алты күн су үстінде толастамай күні-түні бүгісі жауды қуып бергі жақтан Днепрдің арғы жағына жауынгерлерді өткізеді, қару-жарақтарды өткізеді. Сол кезде оғысы ең алғашқы болып өтіп плаздарым жасаған кісі екен біздің ағайымыз. 1943 жылдың қазан айында 177-ші атқыштар дивизиясының жауынгерлеріне Днепрдің оң жағалауына өту тапсырылады. Жаудың түсірген снарядтары астан кестен етіп суды жарып жатты. Ару өту мүмкін емес те еді. Ол кездері оң жағалауды немістер темір бөгет атайтын. Әйтсе де, біздің жауынгерлер еш аянып қалмады. Солардың ішінде 23 жастағы Зәкәрия Белібаев та бар еді. Документтерінде бар, оғысының ерліктерін үш паронға тиелген 80-80-нен төрт жаңағы салды есуші немістердің бомбулары түсіп Днепр өзеніне сол кезде паронның түбі тесіледі. Соны өткен кезде өзінің жалма-жан тапқырлығымен үстіндегі шинелін атқылап жатқан үлкен тесікке тығып, оғысы талай жауынгерлерді аман сақтап, Днепрдің арғы жағына шығарған. Днепр өзені сұсты өзен, өзеннің ені 900-1500 метр, тереңдігі 10-12 метр. Ол кездері ағыстың жеделдігі секундына 1,5-2 метрге жететін. Оның үстіне өзеннің оң жағалауы сол жағалаумен салыстырғанда едәуір биік. Демек, фашистер су үстінде бас көтерген жауынгерлерді анық көре алады. Бұл өзеннің, бұл шайқастың қауіптілігі осында еді. Днепр өзені арқылы орыспен өту кезінде көрсеткен ерлігі мен батылдығы үшін Зәкәрия Белібаевқа Кеңес одағының батыры атағы беріліп, Ленин ордені мен алтын жұлдыз медалі қоса тапсырылады. Бұл туралы басылым бетінде су үстіндегі 144 сағат деген атпен мақала да жарық көреді. 39-шы жылы әскерде тұрған Белібаев Зәкәрия Семей облысы Абай ауданында Арқат ауылында туған ағайым 39-шы жылы әскер қатарында Киевте 30-шы атқыштар полкында жауынгер болады. Зәкәрия Белібаев өзінің жауынгерлік жолын 1940 жылы Бессарабия, Батыс Украина халқын КСРО-ның құрамына қосу салтанатына қатысудан бастайды. 1941 жылы фашистік Германия кеңес еліне басы көктеп кіргенде Киевтегі 19 дербес аспалы көпір батальонының құрамында болып жаумен шайқасады. Совет әскерінің ең бір ауыр кезеңдерінде бастан өткен Украинадан Москваға келеді. Москваның оборонасына қатысады. Біздің ағайымыз Бижан Раисұлы 1940 жылы 2-ші орта мектебін бітіргеннен кейін 40 жылы 22 октябрьде Ұлы Отан соғысының жаңа басталмай тұрып армияға алынды. Ол кездегі аудан Андреев ауданы, қазіргі Қабанбай Алагөл ауданы, Қабанбай селосы. Осы жерден 56 адам әскер қатарына алынған. Бижан Раисов әскер қатарында жүріп курс училищесіне оқуға түсіп, оны аға сержант шенімен бітіреді. 1941 жылы Красноярск қаласындағы Киев байланыс училищесінде оқып, одан кіші лейтенант шенін алған бойда Ленинград майданы басталып кетеді. Ленинградқа қорғауға аттанып, 43 жылы өте сұрапыл соғыста армия қатарында жауды жеңуге ерекше талпыныспен отанды қорғау, соның ішінде бүкіл
Ресейдің бір кездегі орталығы Ленинград қаласын қорғауға аттанған кезінде ауыр жараланады. Екі аяғынан бірдей жараланып, қыс кезінде сол қаңтар айында бұғысы далада бір сөткіде жатып қалады. Қақаған аязда жаны қиналып, өліммен арпалысып жатқандағы жаралы жауынгердің зары тұла бойынды шымырлатады. Желден сәлем жолдасам, сөзіме құлақ сала ма? Айдан сәлем жолдасам, адаспай елді таба ма? Аңнан сәлем жолдасам, ауылға қарай шаба ма? Жанды жансыз табиғат, жатқанымды далада, айтар меді ауылға? Сағыныш етпей санама, кіммен сәлем айтам? Жатып госпитальде, жаңағы әсіресе жараланған кезде, түсінде екі-үш күн жатып қалғанда аязда, мұны тек қана өлдіге санап, өлік жинап жүрген медсестерлер, медбауырлар тауып алады. Бүгісіні жаңағы госпитальда екі-үш күн есін жинғызып, сонан кейін аяғын кесуге кеңес береді. Аяғын кеспесе болмайтынды. Ол кісі тағы да екі-үш күн бермей, ақыры асқынып бара жатқаннан кейін береді. Шеттері мүжілген мына дәптер Ұлы Отан соғысының ардагері Бижан Раисовтың сырға толы хаттары мен ардагердің өз қолымен жазған күнделігі. Бижан әкеміз сұрапыл соғыста жүріп, жаңағы өзінің еліне, жұртына деген шексіз сүйіспеншілігін өзінің өлең жинақтарында қойын кітапшасында жаза берген. Осылайша қан майданда қарумен қатар қаламында сергеткен майдангер ақынның өлең жырларын балалары әлі күнге атасының көзіндей сақтап келеді. Соғыстың сондай сұрапылынан бүгісіне жарланғаннан кейін елге қайтарады. Елде сол кездегі социалистік қоғам дейді, сол бүкіл қалқоз сапқоздарға өзінің өмірінің аяғына шейін 76 жыл қайтыс болғанға шейін бас есепші бухгалтер болып бірнеше қалқозда жұмыс істейді. Өзім мүгедек болса да аянбай жұмыс жасап, еліне өнеге болған жанның жыр жолдары, жан дүниесін толқытқан түрлі тақырыптағы түйінді ойлары бүгінде ұрпаққа қалдырған мұрасы іспетті. Латын қарпімен жазылған жырларын ұлы Қайрат пен келіні Ләйлә ақын Сейфолла Оспановтың көмегімен кириллицаға көшіртіп, тағдыр өтінде жазылған жырлар деген атпен кітабын жарыққа шығарады. Бұл да майдангер ақын алдындағы бір парыз болатын. Ұлы Отан соғысы біткеннен кейін Зәкәрия Белібаев елге қайтпай, Кавказ тауларындағы әскери грузин жолы деп аталатын 150 километрлік жолды фашистердің тастап кеткен миналарынан тазарту жұмыстарына қатысады. Екі жылға созылған бұл жұмысты ойдағыдай атқарған үшін екінші дәрежелі Отан соғысы орденімен марапатталады. 1946 жылдың арасында Варшаваны қаласын басып алуға қатысқан, сонда Қызыл Ту орденімен Александр Невский және де Қызыл Жұлдыз ордендерімен марапатталған оғысты. Сонымен қатар, Кавказды қорғаған үшін, Варшаваны азат еткен үшін, Берлинді алған үшін, Германияны жеңген үшін ордендермен медальдарын иеленген, Днепр өзенінен өтудегі ерлігі үшін, Киев қаласындағы үлкен көшелердің біріне Зәкәрия Белібаевтың есімі берілген. Ағамыздың соғыстан кейін неше жыл қан майданда аман есен келгені, бұл да бір Алланың бұл кісіге берген бір сыйлығы деп есептейм. Жас ұрпақ ұмытпаса екен дейміз. Сондықтан бұл кісінің аты мәңгі жадымызда болып, осы кісілердің арқасында біз бейбітшілік өмір сүріп отырмыз қазір. Ал енді соғыс болмаса екен, ешқандай жастарымыз кейінгі көрмес екен.